Erasmus Plus бағдарламасының класс жобасы 2017 жылы басталды. Жобаның мақсаты базалық лингвистикалық және информатика ғылымы бойынша білімі бар магистранттарға арналған есептеуш лингвистика бойынша магистрлік бағдарлама құру. Сондай-ақ Қазақстан мен Өзбекстан университеттерінің бастамасы аясында Atlas оқыту технологияларын енгізу. Жобаның координаторы Испаниядағы Сантьяго де Компостела университеті. Жобаға Еуропалық одақ серіктестері де қатысады. Олар Испаниядағы Корунья университеті, Грециядағы Батыс Аттика университеті, Португалиядағы Порту университеті, Польшаның Познань қаласындағы Адам Мискевич атындағы университет, Өзбекстанның 4 университеті және Қазақстанның 3 университеті. Алматы қаласындағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті, Қостанай қаласындағы Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай аймақтық университеті және Нұр-Сұлтан қаласындағы Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті. Жоба нәтижесінде профессор-оқытушылар құрамы келесі бағыттар бойынша біліктілігін арттырды. Ағылшыннан тіл білімі, табиғи тілді өңдеу құралдарын әзірлеу мен цифрлық лингвистика. Мәтінді талдауға арналған веб-бағдарламалық жасақтамамен жұмыс жасау және аннотацияның грамматикалық, семантикалық, аудио-видео корпустарын әзірлеу, CQP Web және Sketch Engine сияқты корпус лингвистикасын зерттеу үшін электронды сөздіктермен, тезаурустармен жұмыс жасау дағдыларын игерді. Өзбекстан мен Қазақстан университеттері үшін жабдықтар сатып алынып, есептеуш лингвистика білім бағдарламасымен оқып жатқан магистранттарға оқу және ғылыми жұмыстары үшін жұмыс орны ұйымдастырылды. Есептеуш лингвистика саласындағы оқытудың әлемдік тәжірибесіне сүйене отырып, пәнаралық магистрлік бағдарлама жасалды және жүзеге асырылды. Бекітілген оқу жоспары 5 модульден тұрады. Бағдарлама сарапшылармен мақұлданып, Олын процесі орталығының білім беру бағдарламаларының реестріне енгізілді. Бағдарламаны әзірлеу барысында Болын процесінің принциптеріне сәйкес және ESG сапа кепілдігінің стандарттары мен ұсынымдарын ескере отырып, білім берудегі сапа кепілдігінің негіздері жүзеге асырылды. Я студент Костанайского регионального университета имени Ахмета Байтұрсынова. В этом году я стал магистрантом образовательной программы компьютерная лингвистика для того, чтобы стать востребованным специалистом в области компьютерной и прикладной лингвистики. Веб 2.0 құралдарын, Moodle платформасын қолдану негізінде аралас оқыту технологиялары енгізілді. Және оқытушылар онлайн оқытудың педагогикалық негіздері мен әдістемелік тәсілдерін игерді. Сатып алынған жабдықтар негізінде табиғи тілді өңдеуге арналған құралдар мен электронды оқулықтар әзірленді. Жоба сыртқы ұйымдармен және кәсіпорындармен белсенді өзара әрекеттесудің дамуына ықпал етті. Олардың қатарында Alem Research, Translators Group, IT компаниялары, Sapa Software, CitySoftNet, Grand Lux жауапкершілігі шектеулі серіктестері, Метафора аударма агенттігі, Жасанды интеллект, ғылыми зерттеу институты және тағы да басқалары жатады. Сонымен қатар бұл бағытқа танымал халықаралық брендтер де қызығушылық танытуда. Олар MemSource және WordFast.